18 наурызға арналған жұлдыз жорамал. Тоқты, таңғы уақытта сізді жайлы күннің күтіп тұрғанын сезетін боласыз. Сіздің үмітіңіз ақталып, үлкен жетістіктерге қол жеткізесіз. Жаңа жобаларыңызды жүзеге асыратын уақыт келді. Сонымен қатар шығармашылық жұмыстарыңыз да жақсы нәтижелер бермек. Егер өз идеяларыңыз жетпей жатса, өзгелердің идеяларын іліп кете аласыз. Серіктестікке қатысты ұсыныстарының да түсуі әбден мүмкін. Күннің екінші жартысында кішігірім қиындықтар орын алады. Егер бұл қиындықтар мен мәселелер сіз үшін күрделі немесе шешілмейтіндей болып көрінсе, еш мойымаңыз. Себебі бүгінгі таңда жұлдыздар сіздің жағыңызда. Ең бастысы табандылық таныта білсеңіз, бүгінгі күні қалағаныңыздың барлығына қол жеткізе аласыз. Торпақ. Күннің бірінші жартысы жайлы өтеді. Сіз қиын шаруаларды тез аяқтап, жаңа жұмыстарыңызды да ойдағыдай атқарып шығасыз. Интуицияңыз қиындықтарға қалай төтеп беру керектігін көрсететін болады. Көптеген торпақтар жинаған тәжірибелерін жақсы қолдана білмек. Күннің екінші жартысы жағымды тосын сыйлар мен пайдалы келісім шарт секілді жағымды оқиғалар сыйламақ. Бұл уақыт сонымен қатар үйдегі шаруалар үшін де аса қолайлы. Осындай жұмыстар ішіңізді пыстырмайды және шаршатпайды. Кешкі уақытқа қарай жағымды хабарлар естейтін боласыз. Егіздер, асықпаңыз. Егер өзгелердің ашуландыруына ілесіп кетпей, әрбір қадамыңызды ойланып басып, тек мұқияттылықпен әрекет ететін болсаңыз, орын алатын барлық қиындықтарды жеңе аласыз. Барлық мәселелерді бірден шешу мүмкін болмай жатса да, төзімдірек болыңыз. Бұл күні маңызды құжаттарға қол қойып, келісім шарттарға отыруға кеңес бермейміз. Күннің екінші жартысында жақындарыңызбен сөйлесіп, жақын адамыңызға көбірек уақыт бөлуге тырысыңыз. Осы уақытта сіз үшін маңызды әрі қарапайым емес әңгімелесулер күтіп тұр. Маңызды әңгімелесу салқын күйде басталғанымен соңы жыл аяқталады. Шаян, күн сәтті өтеді. Бұл күн кез келген кездесулер мен іскерлік әңгімелесулер үшін жайлы күн болмақ. Жаңа серіктестер тауып, беделді адамдардың қолдауына ие болуға болады. Егер тапқырлық таныта білсеңіз, бұрын ойға алған батыл жоспарларыңызды жүзеге асыра аласыз. Романтикалық кездесулер үшін де бұл күн жайлы болмақ. Сіз өзіңіз үшін қымбат адамды бірден түсініп, жақсы уақыт өткізе аласыз. Көптеген шаяндар бүгінгі күні басқалар байқамаған нәрселерді байқап, өзгелерден бұрын дұрыс тұжырымдар жасайды. Арыстан, маңызды істеріңізде жақсы ілгерілеулер байқалып, күніңіз сәтті басталады. Іскерлік қарым-қатынастарыңыз үйлесімділік таппақ. Егер сізге қандай да бір көмек қажет болса, сіз оны міндетті түрде аласыз. Беделді адамдармен іскерлік серіктестік жөнінде келісімге келе аласыз. Кейбір арыстандардың карьерасында жоғарылауына мүмкіндік тумақ. Күннің екінші жартысында көңіл күйіңізді түсіретін ыңғайсыз жағдайлар орын алуы мүмкін. Сізге кімге сеніп, кімге сенбеу керектігін түсіну қиынға түседі. Қиын жағдайларда өзгелердің кеңесіне емес, өзіңіздің ақылыңызға сүйенгеніңіз жөн. Бикеш, бұл күні өзіңіз жақтырмайтын адамдардан немесе тіпті ешқандай себепсіз ақ сізге нашар әсер қалдыратын адамдардан бойыңызды аулақ ұстаған дұрыс. Бүгінгі күні осында жағымсыз адамдардың бөлетін нашар энергетикасына қарсы тұру сіз үшін қиынға түспек. Сонымен қатар осындай жағымсыз нәрселер қалағаныңызды жасауға да кедергі келтіреді. Бұл күні мықты қарсыласпен күресіп қалмас үшін, немесе жанжалдан аулақ болу үшін кейбір жағдайларда тек үндемей кетіп қалуға тура келмек. Бұл күні уақытыңызды сізді түсінетін және шын мәнінде сізге қолдау көрсете білетін адамның қасында өткізуге кеңес береміз. Өз денсаулығыңызға да мән бергеніңіз жөн. Ауыр жұмыстарды атқаруға тырыспаңыз. Таразы, күннің басы кәсіби жетістіктермен қуантпақ. Бұл уақытта алдағы уақытта қажет болатын жаңа нәрселерді үйренуге мүмкіндігіңіз туады. Сіз бұл күні аса мұқиятсыз және үлкен қателіктерге бой алдырмайсыз.
айналаңыздағы жандар әдеттегіден қарағанда сізден жиі кеңес сұрауға келетін болады. Күннің екінші жартысында өзіңізді шаршататын нәрселерден бойыңызды аулақ ұстағаныңыз дұрыс. Сонымен қатар депрессиялық және ауыр эмоциялық жағдайлардан алшақ болыңыз. Себебі осындай жағымсыз жәйттер өзіңізді жақсы сезінуге кедергі жасайды. Бүгінгі күні спортпен немесе тағы да басқа жылдам әрекеттер жасау барысында сақтық танытыңыз. Себебі абайсыздықтың кесірінен денеңізді жарақаттап алу қаупі бар. Сарышаян. Өз интуицияңызға жүгінгеніңіз дұрыс. Оның көмегінің арқасында сәттіліктерге қол жеткізе аласыз. Сонымен қатар қарсыластарыңыздың құрған тұзағынан, жағымсыз жағдайлардан және қателіктер жасаудан аулақ бола аласыз. Сіз кімнің идеясы жақсы, соны қолдап, өзіңіз үшін пайдалы нәрселер жасай аласыз. Кешкі уақытта аяқ астынан жақсы қонақ келуі мүмкін. Қонақтар құралақан келмейді. Көптеген шаяндар бұрын қалаған нәрсесін алатын болады. Келген қонақтармен уақыт зымырап өтеді. Сондықтан да қонақтармен тым ұзақ отырып қалмаңыз. Себебі ертеңгі күні ұйқыңыз қанбаса, өзіңізді нашар сезінетін боласыз. Мерген, сіз өте байқампассыз және сырт көзбен де барлық жағдайды бақылауда ұстай аласыз. Сізге өзгелердің ойында не бар екенін түсіну және олардың жоспарын алда не күтіп тұрғанын байқау қиынға түспейді. Тек романтикалық өміріңізге қатысты нәрселерге келгенде интуицияңызға толық сенім артпаңыз. Алдағы уақытта жүзеге асыруға болатын жаңа идеяларыңыз пайда болмақ. Бұл ретте өзіңіз бұрын көмектескен серіктестеріңіз көмекке келмек. Көптеген мергендер бүгінгі күні серіктестермен байланысты нығайтып, жақсы ұсыныстарға ие болады. Тауешкі, сәтті әрі жемісті күн. Өзгелерді тығырққа тіреген шаруаларда сіз қиын сұрақтарға жауаптарды тез тауып, жұмысқа қатысты тапсырмаларыңызды жақсы орындап шығасыз. Қиын жағдайда қалған жақындарыңызға көмектесіп, қамқорлық таныта аласыз. Кейбір тауешкілер бұрын ұрысып қалған адамдармен татуласып, ескі қарым-қатынастарды қайта қалпына келтіре алады. Күннің екінші жартысында бұрын жинаған тәжірибелеріңізді қолдану керек болады. Оның үстіне бұрын жақсы шешімін тапқан жағдай қайталануы мүмкін. Суқұйғыш. Барлығы жеңіл, сіз қалағандай болмаса да, сіз дегеніңізге жете аласыз. Сіздің бұрыннан келе жатқан серіктестеріңіз сізге көмектесуден бас тартуы да мүмкін. Мойымаңыз, сіз жаңа серіктестерді жылдам табасыз. Күннің ортасында ерекше және ұзақ есіңізде қалатын жаңа танысулар орын алуы ықтимал. Күннің екінші жартысында отбасыңызда кішігірім түсініспеушіліктер орын алады. Сәлден соң бұл жағдайлар басылатын болады. Жасы үлкен туыстарыңыздың тәжірибесімен кеңесі сіз үшін қажет болмақ. Әсіресе ақшаға қатысты шаруаларыңызды ақылдасып барып атқарған жөн. Балықтар, бұл күні өзіңізді қолда ұстап, төзімді болуыңыз керек. Барлық араласатын адамдарыңыз сіз күткендей ақылды немесе кез келген нәрсені бірден қағып ала бермейді. Сондықтан да кейбір жағдайда түсінбеген адамдарға қайта-қайта түсіндіруден шаршамаңыз. Бұл қателіктерді алдын алады. Кішігірім келіспеушіліктер орын алғанымен оны шешу оңай болады. Күннің екінші жартысында ерекше кездесулер де орын алып қалуы ғажап емес. Тіпті жаңа романтикалық қатынастар да басталуы мүмкін. Сіз бұрын-соңды сезінбеген жаңа сезімдерді бастан өткізуіңіз мүмкін. Бұл көптеген балықтар үшін жаңа шабыттың көзі болмақ. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.